Бүгін елімізде елбасы бастамасымен Ұлытан соғыс ардагерлеріне қолдау көрсету бойынша жалпы ұлттық шара басталды. Бұл ТМД елдерінде баламасы жоқ бірегей акция. Республикадағы 5115 қарт жауынгерді облыс, қала және аудан әкімдері мемлекет басшысының атынан құттықтап арнайы сыйлықтар жиынтығын табыс етеді. Шара ардагерлердің әрқаша мемлекет басшысының қамқоры мен ерекше назарында екенін білдірсе керек. Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет басшылары ішінен Ұлытан соғыс ардагерлерін биылдың өзінде-ақ бірінші болып құттықтаған бірден-бір президент. Бұдан өзге ел президентінің тапсырмасымен Ұлытан жеңісінің 70 жылдығын тойлатуға қатысты шаралардың арнайы жоспары бекітілді. Соған орай 2015 жылдың 7 мамыр Отан қорғаушылар күнінде мемлекет басшысының қатысуымен мерейтойлық салтанатты әскери шеру өткізу жоспарланып отыр. Елбасының жаңа жылды құттықтауын ерекше ықыласпен қабыл алған ардагерлердің бірі шымкенттік Қаратай Төлебеков болды. Қария майданға 18-ге жаңа толған шағында аттанған екен. 30 жылдарда Ленинград қоршауынан бастап жеңісті 2-ші Балтық майданында қарсы алады. Соғыстан кейін де Ригадағы әскери техникалық училищеде 5 жыл қызмет атқарып елге 50-ші жылдар оралған. Өзін сергек сезінетін ақсақал алдағы ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойына осы бастан қамданып жүр. Толығырақ осы облыстағы тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажында. Мұнда елбасының арнайы мынау жаңа жылға байланысты құттықтау. Бет жүзіне жүріс тұрысына қарап Қаратай Төлебековті ешкімде 90-нан асты деп ойлай қоймаса анық. Ойы тұнық, қимылы ширақ ақсақал өмір бақи кітаппен дос болғанын айтады. Жеке кітапханасында 2500-нан астам кітап бар екен. Әсіресе қан майдан, қиян кескі соғыс туралы шығармаларды дейін қойып оқимын. 1942 жылы Ленинград үшін болған шайқас пен Курляндиядағы қырғын әлі күнге көз алдында, дейді қария. Олар бізді бомбылайды, атқылайды, артиллериямен, анапынамен. Біздің жақта бомбылаймыз, атқылаймыз, бірақ тікелей шабуылға шыққан жоқ. Тікелей шабуылға шығып алу үшін бір жарым есе әскер керек. Ол жерде 600 мың жаңағынен алу үшін кедеті 850 мың әскер керек. Ондай әскер жоқ бізде, бәрлім аяғына кетіп қалды. Оларда ондай әскер жоқ, оларда шығып кете алмайды. Бізді басып аламын, сол жерде ұстап тұрдық, сол жерде. Соғыстың мен сол жерде аяқтадым. Вот. Бір контузиям бар. Бір ранением бар, аяғыма шырақын ел сынарәттім болды. Соғыстан кейінде ұзақ жылдар білім саласын еңбек еткен ардагер бүгінде жастарға өнегелі өсиеттерін айтудан жалыққан емес. Өзін сергек, тың сезінуін құпиясында ашып берді. Мен арақ ішкен жоқпын, шылым тартқан жоқпын, кешке жақын бес бармақ жемеймін. Сонымен физкультурам бар менің, специальный берген. Сол физкультураны жатарда, тұрарда, кейде жатып түн жарымды жасаймын. Сонан кейін нұқыл мұздай сумен жуынамын. Президенттен құттықтау алған ардагер дән риза. Жұртты бірлік пен бейбітшілікке жұмылдыра білген елбасына ақсақал алғысын жаудырып отыр. Болат Көкенайұлы, Ерболат Әбіш, Шымкенттен.